Өзгеде ақпараттармен жалғастырайық. Көктемгі тасқын кезінде баспанасы қираған 4769 отбасы жаңа үй мен пәтер кілттеріне ие болды. Зардап шеккен өңірлерде бүгінде 2500-нан астам жаңа үйдің құрылысы қарқын алған. 34000-нан астам отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш, яғни 369200 теңге мөлшеріндегі бір жолғы төлемге қол жеткізді. Бұл мақсатқа бюджеттен 12 миллиард 600 миллион қарастырылды. Сондай-ақ жоғалған заты мен мүлкін қалпына келтіру үшін 21000-нан астам отбасыға 553000 теңге тағы берілді. 8800-ден аса отбасы баспананы жөндеуге өтемақы алған. Ал суға кеткен малдың орнын толтыру үшін бюджеттен барлығы 2 миллиард 800 миллион қаржы бөлінді. Тасқыннан зардап шеккен кәсіпкерлердің 455 өтінімі мақұлданып, бүгінде 7 миллиард 900 миллион теңге өтемақы төленген.